Спорт жаңалықтарын әрмен қарай жалғастырайық. Шымкентте бокстан халықаралық турнир өтіп жатыр. Бұл былғары қолғап шеберлері үшін Париж олимпиадасынан кейінгі алғашқы ресми жарыс және алдағы Азия чемпионатына негізгі іріктеу саналады. Анық-қанығын әріптесім Аслан Қаженов сол Шымкентте жүр, бізге айтып беруге әзір екен. Аслан, қайырлы күн, дауысымыз анық естіле ме? Жалпы бұл қазір жарыс алаңынан тікелей ақпарат беруге әзірсіз ғой. Сізден сұрағымыз келеді, неше боксшы келді және қай салмақта көп дегендей. Иә, Азамат, рахмет. Дауысыңыз өте жақсы естіліп тұр. Шымкент қаласында осы орталық стадион дейді, қаланың орталығындағы спорттық қалашықтан ақпарат таратып тұрмыз. Бұнда Кеңес одағының батыры Қарағауыз Әбдәлиев атындағы бокстан халықаралық турнир басталды. Және бұл енді дәстүрлі өтіп жүрген турнир. Ерекшелігі сол, биылғы жарыс Париж олимпиадасынан кейінгі ресми үлкен іріктеу жарысы болып тұр. Яғни алдағы Азия чемпионатына ел үздіктері осы жерде анықталады. Бұған қоса енді Париж олимпиадасында бәрімізге белгілі, ойдағыдай нәтиже көрсете алмады. Одан кейін жаңа мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев өзгерістер қажеттігін айтты отандық спортқа. Артынша бокс федерациясының президенті Шахмұрат Мүтәліп те осы Қазақстан боксында үлкен реформалар болатынын алға тартқан болатын. Ал енді дәл осы турнир сол аталған өзгерістердің нағыз көрініс табатын уақыты. Яғни оны алыс болашаққа жоспарлаудың қажеті жоқ. Дәл қазір, дәл осы жерде Қазақстанның үздіктері әділ іріктелу керек, бұрмалаушылық болмау керек және басқа да кедергілер, құйтырқылықтарға жол берілмеу керек. Міне, ұйымдастырушы тараптың да басты мақсаты осы. Біздің де осында келуіміздің мақсаты осы. Енді жаңағы ұйымдастырушы тарап енді өзі жан жақты бақылайды жарысты. Біз ақпараттық жағынан қолдау танытамыз және осындағы жекпе-жектердің барысын 24 кезет арнасы арқылы күнделікті сағат сайын тікелей эфирде көрсетіп нәтижесін айтқымыз келеді. Ал енді жарыстың өзіне келер болсақ, бұнда 160-тан аса қатысушы бар. Халықаралық турнир форматы халықаралық деп аталады. Оған 5 мемлекеттің өкілдері келді. Әсіресе Украина еліне нөмір бірінші боксшылар осында арнайы келгендігін айта кету керек. Бұған қоса көрші Өзбекстан бар, Қырғызстан бар, одан кейін Тәжікстан және Түркия елінің боксшылары. Ал негізгі қатысушылар, негізгі іріктеу өзіміздің жігіттер арасында болады. Яғни қазақстандық боксшылар 12 салмақ дәрежесінде. Олар осыдан бірер күн бұрын дәл осы Шымкент қаласында арнайы жаттығу жиынын өткізген болатын. Жаңа бапкер Қайрат Сатжановтың бастамасымен және жаңадан құрылған бапкерлер құрамымен алғашқы кәдімгі ресми үлкен жаттығу жиынын өткізді. Енді міне үлкен ресми жарыс кеше кешкісін ашылу салтанаты өтті және ел үздіктерінен мысалы Сәкен Бибосынов, Махмұт Сабырхан тағы да бірқатар осы ұлттық құраманың үздіктері шаршы алаңға шығып жақсы нәтиже көрсетті. Енді алғашқы кездесулерінде бүгін қалған жігіттер шығады. Жалпы ұлттық құрамадағы жігіттерден бокс жанкүйерлері біледі, ішінен 3 боксшыға ғана осы жарысқа қатыспауға әртүрлі себептер бойынша рұқсат етілді. Ол Қамшыбек Қоңқабаев, ол Нұрбек Оралбай және ол Асланбек Шымбергенов. Басқа жігіттер толықтай қатысады және 12 салмақ деп айттық. Басқа салмақтарда да мына облыстардан, аймақтардан келген балаларды қарап іріктеп жатыр. Және осы лидерларымызды осы шаршы алаңда жеңіп жатса, олардан басым түсіп жатса, алдағы Азия чемпионатына қатысуға мүмкіндік алады. Азия чемпионатының өзі Иорданияда қараша айының соңында өтеді. Яғни тура 2 ай қалды. Өте қысқа аралық кәсіпқой спорт үшін және осы аралықта біз ұлттық құраманы тыңғылықты жасақтап, одан кейін 2 ай бойы дайындықты пысықтап, Парижде кеткен есені Иорданияда, Иорданияның астанасы Аман қаласында қайтаруымыз керек деген осындай жоспар, осындай тапсырма қойылып отыр ұлттық құраманың жаңадан құрылған бапкерлеріне. Енді көреміз, жарыстың барысында боламыз. Айтпақшы, жарыс осы Қазиев 4 дейді, Шымкент қаласындағы мекенжай бойынша осы Қажымұқан Мұңайтпасов стадионының жанындағы бокс залында өтіп жатыр. Ресми басталуы күнделікті түстен кейін 14:00-де және кешке дейін жалғасады. Кіру тегін. Осы жақтағы жергілікті тұрғындар болса немесе қонақтар болса осында келіп боксшыларға ақпараттық барынша қолдау танытып жанкүйер болуға болады және жоғарыда айтқандай барысын көріп әртүрлі көңілі толмайтын сәттері болса да оны да жеткізіп осылай жан жақтан осы бокстың жоғары деңгейде өтуіне атсалысуымыз керек деп ойлаймын.
Азамат, менде бар ақпараттар әзірге осындай, айттым жоғарыда алдағы сағаттарда қосыламыз және ұлттық құрамада мен енді қысқаша ғана тоқталдым. Үлкен өзгерістер болып жатыр. Отандық бокста үлкен реформалар болып жатыр. Оның барысын көріп жатырмыз алдағы сағаттарда. Әр сағат сайын мен ойлаймын жеке-жеке тоқталамыз әр өзгеріске және толыққанды ақпарат беруге тырысамыз. Сөз кезегі өзіңізде. Иә, рахмет Аслан. Иә, менде бір сұрақ болып тұр. Сәкен Бибосынов дедіңіз, Махмұт дедіңіз. Парижден кейін біздің жігіттер 2 айға жуық демалып, шау тартып қалған емес пе? Қарқыны қалай? Және біздің жігіттерге осы Украинадан, Өзбекстаннан басқа 5 елден келтедіңіз ғой. Солардың ішінде фавориттер қайсы? Біз қайсысына көбірек басымдық танытуымыз керек дегендей. Бапкерлеріне айтып жатыр. Жігіттер енді ұзақ демалды деуге келмейді. Біз бұған дейінгі байрақты бәсекелерден кейін әлем чемпионаты болсын, олимпиада болсын, үнемі көп демалып қойды, көп қыдырып қойды, көп тойлап қойды деп сынғалатынбыз. Бұл жол енді алтын жүлде болған жоқ. Өкінішке орай Париж олимпиадасында одан кейін ұлттық құраманың негізгі спортшылары дайындыққа кірісті. Тіпті Махмұт Сабырхан бірер күн бұрын ғана осы үйлену тойын өткізді де, екінші күні жарыс алаңында жүрген, осы жаттығу жиынында көрген жүргенін өз басым көрген болатын. Керісінше жігіттер сол есені қайтарғысы келеді, өздерінің нәтижесіне көңілі толмайды, проблемаларды білет, қателіктерді көрді, қазір солармен жұмыс жасап жатыр және енді осы қарқынды жоғалтпай, осы алған беттерінен қайтпай, Азия чемпионатында егер 5-6-ын, 6-6-ын одан да жоғары нәтижелер көрсетіп жатса, өте жақсы болады деген өзімнің ойым. Ал енді қарсыластарға келетін болсақ, жоғарыда айттық, Украина құрамасы нөмірі бірінші боксшыларын әкелген, ал енді қалған елдерде екінші нөмірлі боксшылары бар, жастар құрамасы бар деген сияқты, оларға да Қазақстандағы жарыстарға қатысып тәжірибе жинау аса маңызды болып тұр. Ал біздің құрама үшін, қазақстандық боксшылар үшін негізгі мақсат өзара біздің Қазақстандағы нөмірі бірінші, екінші, үшінші, төртінші, бесінші боксшылар өзара мықтыны анықтайды, ең мықтылары іріктеліп Азия чемпионатына аттанады. Иә, Аслан, ақпаратыңызға рахмет. Қадірлі көрермен, бізбен байланысқа шыққан Шымкенттегі бокс турнирі жайлы бізбен ақпарат бөліскен Аслан Қаженов еді. Жаңа әріптесіміздің өзі айтқанындай, сағат сайын бізге ақпарат беруге әзір екен. Арнамыздан алыстамаңыздар.